Жаңа өзендегі ағайынды Шығыс облыстағы ел жұртта сабырға шақыруда. Облыста студенттер қауымы бастаған бірнеше жиын өтіп, ел тыныштығын сақтауға шақыратын үндеу жарияланды. Жастардың бастамасын атамекенге оралған ағайын қостады. Нұрлы көш бағдарламасымен бой көтерген жаңа ауыл тұрғындары бір күндік еңбек ақыларын жаңа өзенге аударатындарын мәлімдеді. Сондай-ақ жұмыла көтерген жүк жеңіл деген ұранмен жаңа өзен қаласын қалпына келтіру жұмыстарына да көмектесуге дайын екендерін жеткізді. Батыста болған оқиғаларға атамекенге оралған ағайынды алаңдаулы. Елім жерім деп отанымызға оралғанымызда жаңа өзен туралы жайсыз хабарды естігенде жағамызды ұстадық дейді олар. Бірақ қайғырып, үрейлікке бой алдырған емес, керісінше қолдан келген көмектерін ұсынды. Барлығым емес, бірлігім үшін тапқан еңбегімнен 10,000 теңге еңбек ақымды жаңа өзендегі құрылысқа атайын. Бұзғыншы қара ниетті адамдар қолмен шақса, біз қолмен жасап гүлдендіреміз, көктіміз одан да ашық, одан да аспандап тұрады. Бұл азаматты барлық Шығыс ауылының тұрғындары қостап қолдап отыр. Жергілікті билік өкілдері қатысумен өткен жиында олар бір күндік еңбек ақыларын жаңа өзенге аударатындарын мәлімдеді. Арнайы енді шындай есепшот ашылатын шығар, халық өздері береді, көмегін аямайды. Жаңа барып көмектесіңдер десе, барып та көмектесуге, жаңа қайтадан қалпына келтіруге, сол жаңа өзенді қайтадан қалпына келтіруге дайын екендіктерін көрсетті. Мұндай жағдайда жастарға мән-жайды түсіндіріп, дұрыс бағыт сілтеу маңызды. Сондықтан қазірде Шығыстағы әрбір ата-ана тайғақ тар жолда тәуелсіздікті тәрк етпей, салиқалылық пен салмақтылықты баласының санасына тағы бір мәрте сіңіруге тырысып жатыр. Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан облысынан.